Сәлеметсіз құрметті оқушылар. Қалдарыңыз қалай? Бүгінгі тақырыбымыз шеңбер және дөңгелек. Шеңбер деген не, дөңгелек деген не? Кеттік. Шеңбер дегеніміз мынандай бір домалақ, бірақ іші бос. Иә? Іші бос. Al dönkelek degenimiz mınday bir domalaq biraq ishi bos emes, ya? Çabıq deb aytuğa bolat. Misal üçün biz alayıq stakanı, ya? Stakanın ası ne oldu, ya? Biz üstüne qaraytın bolsaq, biz ne göremiz? Şeңбер göremiz, dönkelek şeңбер göremiz. İşine biz kolumuzu tığalamız, ya? Buna ortası kanday? Bos. Al, biz tönkerip, stakanda tönkerip, bılay karaytın bolsaq, ol kese mına tönkerip tırgı, mına jerde asla jabıq boladı, ya? Mine, значит, biz mına jerde ol şeңбер. Al, bol jerde ne? Döngelek. Түсінде екінің айырмашылығы. Енді бізде радиус деген ұғым бар. Біз R деген әрпен белгілейміз. Не? Радиус. Радиус. Радиус дегеніміз ортадағы центрдегі нүктеден кез келген шеңбердің кез келген нүктесі дегенге ара қашықтығы. Мына жерге дейін радиус, мына жерге дейін де радиус. Мына жерге дейін де, и мына жерге дейінге ол барлығыны радиус. Ал, сосын бізде не бар? Диаметр деген нәрсе бар, я? Диаметр. Диаметр дегеніміз, осылай екі радиусымен қосатын болса, не шығады? Диаметр шығады. Диаметр дегеніміз не екен? Екі радиус. Шеңбердің кез келген екі нүктесін центр арқылы қосатын түзу диаметр деп аталады, я? Екі нүктесін центр арқылы қосатын түзу диаметр. Сосын тағы бізде не бар? Пи деген сан бар, я? Пи. Біз жуықтап оны көбінесе 3,14 деп аламыз. Негізінде арғары негізінде нелер бар? Тағы цифрлар бар. Біз жуықтап 3,14 деп аламыз. Кейбір есептің өзінде сіздерге не береді? Пи-ді тең 3 деп ал деп өзі шартта көрсетеді. Егер осылай шартта көрсетті біз 3-ті аламыз. Егер есептің шартында көрсетілмесе 3,14-ті аламыз. Ал кеттік енді бізде дөңгелек. Дөңгелекте дәл сондай центрден шеткі қабырғасына дейінгі ара қашықтық радиус, екі радиус диаметр, пи де бұл жерде дәл солай. Бұл жерде бізде енді не керек? Бұл жерде бізде аудан таба аламыз, я? Өйткені іші бізде бос емес қой, біз жерде не таба аламыз? Аудан. Ауданды S деп белгілейміз, я? Формуласы қандай? Пи көбейтілген радиустың квадраты. Al bul jerde ne tabalamız biz? Bul jerde biz tabaladıkken biz ozonduk L teng boladı 2 PR. Kibir kitaplarda L dep beret, kibir kitaplarda C dep beret. 2 bir nərse. Bul nenin formulası? Osı ozonduktan. Al bul jerde audanın formulası. Endi qarağız, ayırmalışıq ne de? Mına 2, mına jerde aldında tur. Al endi sonu biz mına radiustın şapkısına jibersek. Дәреже ғып 2-ні мына жерге жіберсек, не шығады? Аудан шығады екен. Екеуі ұқсас формулаға, ешқандай қателесудің қажеті жоқ. Мұқият сол формулаға қарап алсаңыздар, жаттап алуға оңай. Енді қараңыздар, бізде мына ұзындық деген нәрсенің 3 түрлі мағынасы бар. 3 мағынасы бар. Біріншісі шеңбердің ұзындығын береді, иә? Шеңбердің ұзындығын береді. Және егер де бізде велосипед, поезд, автобус болса, нені береді?
Bir aynalımdı beredi. Bir aynalım. Velosipedimiz bir aynalan kezdegi uzunduk 2 PR. Bu avtobusumuzdun bir aynalımı, poyezdun bir aynalımı. Jäne pa perimetr degen mağınan beredi. Endi qarañızlar, köbinese biz perimetr degen kezde A plus B kubit 2 degen närse üyrengenmiz, ya? Al bul qati emes, biraq ol tek qana tik törtburçtıñ formulası. Al bizde jalpı perimetr tek qana tik törtburçta emes qoy. Şeñberde de bar, basqa da figuralar da bar, ya? Eñ durısı perimetr degenimiz barlıq sırtı qabırğasın qosındısı desek ıңғайлы болады, ya? Значит, біз немесе фигурады сырттан айналып қосып шығу. Мысалға, мынау шеңбер болса, мына жерде Нұрсұлу деген қызымыз тұр, ya? Мысалы үшін Нұрсұлу тұр. Осы Нұрсұлу шеңберді былай айналып мына жерге дейін келді. Ya? Не істеді? Бір айналым жасады. Ya? Түсінікті ғой? Sonda ol mına şeñberdiñ perimetrimen şetimen perimetr degende şetti desek de bolat, ya? Sonda şetimen jürip şıqtı degen söz. Ol degen söz ol 2 PR degen söz. Sonda 3 türli mağına boldı, ya? Bol degenimiz şeñberdiñ perimetri, bir aynalım jäne uzundıq. Tüsinikti ğoy? Sonda şeñberdiñ uzundığı nemese döngelek bir ret aynalsa немесе периметр деп келсе, барлығында 2 PR дегенді қолданатын екенбіз. Түсінікті. Бұл жерде жай ғана формула. Түсінікті, ә? Бұл формуланы біз немен алсақ та болады? Диаметрмен де алсақ болады. Диаметр дегеніміз 2 радиус қой, ә? Мысалыға L тең 2 PR. Ал мына 2 радиус менде диаметр береді ғой. Сол кезде бұл пи көбейту d. Егер де мен пи-ні диаметрге көбейтсем, ұзындық табады екенмін. Бұл жерде де мен не істей аламын? Диаметрмен таба аламын, ya? S тең болады пи көбейту радиус дегеніміз d бөлу 2. Солай ғой? D бөлінген 2. Соның несі? Квадраты. А бұл деген сөз S тең болады пи көбейту d бөлінген 4. Al 4 қайдан келді? Квадрат. Мына 2-нің квадраты 4. D-нің квадратын жаздық міне. Осылай, егер диаметр берілсе, осылай да табуға болады. Бүгінгі сабағымыз балалар түсінікті болды деп ойлаймын. Егер де қандай да бір сұрақтарың болса, комментарий жазсаңдар болады. Сабақ пайдалы болса, өте қуаныштымын. Сабақты соңына дейін қарағандарға бізге үлкен бір не бар, лайк бар міне. Ал балалар, жақсы, дәптерлеріңізге жақсылап жазып алыңыздар, пауза қойып, келесі сабақтарда кездескенше, бай-бай.